Еңбек нарығын жаңғырту. Бұл елбасының жолдауында көрсетілген кешенді міндеттердің бірі. Қазір біз жаңа технологиялар енгіземіз дейміз. Осыған байланысты дәстүрлі салаларда еңбек ресурстары босап қалмай ма? Тағы да кадр тапшылығы пайда болады. Президент жұмыспен қамтудың және азаматтардың нақты табысын өсірудің қосымша мүмкіндігін табуды тапсырды. Жүктелген міндет қалай орындалады? Бүгін бұл туралы еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, халықты жұмыспен қамту департаментінің директоры Бақытжан Сәркеев мырза әңгімелейді. Бақытжан Құрманбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді жұмыспен қамту жол картасы 2000 деген бағдарламамыз бар. 2020 жылға дейін шақталған. Бар еді, дәлірек айтсақ. Биылдан бастап қазір жаңа бағдарлама енгізілді. Бұл бағдарламаның мерзімінен бұрын аяқталған себебі қандай? Енді негізі атап өту керек. Ең алдымен жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы ол 2011 жылы қабылданған. Былай атап өтсек, 2011 жыл қандай жағдай болды? Экономикамыз жаңадан сол кездегі болған дағдарыстың салдарын басын өткізіп атты. Сол 2011-ден бері мысалы біз экономикамызда біраз мысалы кәсіпорындар қиын жағдайға ұшырап, мысалы кейбір ірі кәсіпорындарымыз жұмыстарын тоқтатып қысқартулар жүріп атты. Сол кезде үкімет жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасын қабылдап, соның арқасында біраз мысалы біз мәселелерді қиындатпай, мысалы сол мәселелерді шешу жолын таптық. Яғни сол бағдарламаға бүйтіп алып қарап отырсақ, сол 2011-ден бастап 2016 жылға шейін 800 мыңдай адам тартылып, соның арқасында 720 мың жұмыс орындары құрылған. Бірақ та сол неше түрлі іс-әрекеттердің орындалғанына қарамастан бізде экономикамызда біраз мәселелер қалып қойып отты. Ол ең алдымен ол мәселелерді алып қарайтын болсақ, ол әрине жұмыссыздық мәселесін қараған кезде тек қана жұмыссыздардың санын ғана емес, тағы да өзімен өзі қамтыған адамдар бар. Соларды ұмытпау керекпіз. Соларды алып қараған кезде, сол өзімен өзі қамтыған адамдардың үлесі жалпы осы мысалы біздің жұмыс күшінің ішінде 25% болып тұр. 25% дегеніміз енді басқа мемлекеттерге қарағанда өте үлкен көрсеткіш. Ал осы өзімен өзі қамтыған азаматтардың ішінде нәтижесіз жұмыспен қамтыған азаматтар бар. Олардың саны 360 мың. Яғни біз егер бүгінгі таңдағы мысалы 440 мың жұмыссыз жүрген адамдарға 360 мыңды қосатын болсақ, онда 800 мың болып тұр. Сол себептен біз яғни бағанағындай жұмыспен қамту іс-әрекеттерін 440 мың адамға емес, сол жалпы 800 мың адамға бағыттау керекпіз. Екінші үлкен мәселе, біз сараптап көрген кезде, жалпы жұмыс қабілетті азаматтардың 26% әлде тек қана орта білім деңгейде қалып отыр екен. Себебі біз өздеріңіз білетіндей, мысалы көп жұмыс берушілер олар жастарды қабылдамайды, немесе мысалы олар айтады бізге тәжірибелі, сосын біз мамандыққа сай бізге мамандар керек дейді. Сол себептен біз қарап отырсақ, сондай мамандар дайындау керек екен. Сондықтан 26% дегеніміз өте жоғары. Сол себептен біз жаңа бағдарламада 20%-ға шейін түсірмекшіміз. Және үшінші себеп әрине соңғы 4-5 жылда біз есептеуімізше жұмыс орындарының көпшілігі мемлекеттік сектор соның айналасында құрылған екен. Сол себептен біз жаңа бағдарлама қабылдап, сол жаңа бағдарламаның іс-әрекеттерінің арқасында сол өзекті мәселелерді шешуге бағыттап отырмыз. Қысқаша айтқанда, жұмыспен қамту жол картасы модернизацияны қажет етті ғой. Соны талап етті мәселе. Жұмыспен қамту бағдарламасының негізгі мақсаты ол сол дағдарысқа қарсы іс-әрекеттер болды. Сол мысалы экономикамыз қиын жағдайда болған кезде, сол кезде сол экономикамыздың сол қиын жағдайдан өту кезеңін жеңілдету үшін, жұмыссыз қалған азаматтарды орналастыру үшін, соларға уақытша жұмыс тауып беру үшін, тұрақты жұмыс орындарын қалыптастыру үшін соған бағытталған негізі. Түсінікті. Жарайды. Енді осы бағдарлама әуел баста қабылданып жатқан кезде 2016 жылға қарай жұмыссыздық деңгейі қателеспесем 5%-дан аспайтын болады деп еді. Бұл мақсат орындалды ма? Негізі жыл қорытындысы бойынша жұмыссыздық деңгейі сондай болып қалды, сол 5%-дан аспай тұр. Сол себептен біз негізі сол өзіміздің көздеген мәрemizге жетіп есептей аламыз. Барлық қиындықтарға қарамастан, сол барлық істеген іс-әрекеттер, мысалы сол жұмыспен қамту бағдарламасы аясында сондай жұмыссыздық деңгейін сол 5%-да ұстап тұруға мүмкіндік берді. Ал енді мынау оқуларын бітіріп, ауылды аймақтардан, ауылды жерлерден, аудандардан жастар, әсіресе жастар қалаларға, ірі мегаполистерге ағыла бастайды. Есесіне кадр тапшылығы пайда болады. Енді осы жұмыспен қамту жол картасында осы мәселені шешу қарастырылған беді?
Негізі бүгінгі таңда мынау ауылдық жерден қалалық жерге әсіресе жастардың көшу, енді былай айтқанда ол негізі шын мәнісінде болатын құбылыс. Былай айтқанда бұл әлемдік деңгейде болып жатқан нәрсе, себебі енді жастарды ауылдық деңгейде мысалы қанша күштеп те ұстай алмаймыз. Сол себептен олар мысалы жастар олар қажет ыңғайлы сол жаққа барады. Сондықтан баратын жерінде біз мысалы соларға тиісті жағдай ұстап тұрмыз. Бірақ та өкінішке орай бүгінгі таңда да бірақ та сол кейбір ауылдарда олар кадр тапшылығы бар, иә. Оларда әсіресе мысалы механизатор сияқты, сосын агроном сияқты мамандар жетіспейді. Бірақ та ондай мәселелерді шешу үшін біз мынау соңғы жылдары сол әр сала бойынша қандай мамандар қажет, сол мамандарды қажеттіліктерді анықтап береміз. Сол арнайы методикамыз бар. Мысалы 4-5 жылға дейін мысалы ауыл шаруашылығы саласына қандай мамандар қажет, басқа салаларға қандай мамандар қажет. Сол қажеттілікті анықтап, соған байланысты біз мысалы әкімдіктерге сол информацияны беріп тұрмыз, ақпарат. Бірақ жастарды ауылда ұстап тұру үшін бізде дипломмен ауылға деген бағдарлама бар емес пе? Иә, дипломмен ауылға бағдарламасы бар, сосын мысалы басқа да серпін сияқты бағдарламалар бар. Сол бағдарламаларда енді өз үлесін қосады деп ойлаймыз. Одан бөлек енді жастарға не керек? Мысалы ауылға барған кезде ең бірінші жұмыс керек, екіншіден оларға үй-жай керек, сосын мысалы жалақысы жақсы болу керек. Егер осы үш мәселе шешілетін болса, онда әрине жастар баратын болады. Жарайды, енді үкімет биылдан бастап мынау жаңа нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасын іске асыруға кірісті. Осы жаңа бағдарлама туралы толығырақ айтып кетсеңіз. Енді жаңа бағдарламаның бұрынғы бағдарламаға қарағанда енді сәл айырмашылықтары бар. Ең біріншіден бұл жақта біз бағана атап өттім ғой, ең бірінші біз проблемаларды қарап өттік. Сол проблемаларды қараған кезде сол проблемаларға сәйкес мысалы бағыттарды анықтады. Ең бірінші проблема мен атап өттім. Бүгінгі таңда жастарымыздың көбісінің мысалы жұмыссыз жүргені, жұмыс таппай жүргені ол мамандықтар сәйкес емес. Сол себептен біз бүгінгі таңда мысалы осы бағдарлама аясында ең бірінші бағыт сол оқыту бағдарламаларын жүзеге асыру. Яғни оқыту дегеніміз бірінші кәсіби деңгейлік оқыту, кәсіби техникалық оқыту, екінші мысалы қысқа мерзімді оқыту. Кәсіби техникалық оқыту дегеніміз біздің есептеуімізше жыл сайын 9-11 бітірген, сынып бітірген жастар жалпы республика бойынша 20 мыңнан астам. Солар мысалы мысалы не оқуға түспейді, не жұмысқа кіре алмай, сөйтіп солар қалып қойып отыр екен. Әрине олар мысалы енді қалып қойғандықтан енді әртүрлі бір теріс ағымдарға түсіп кету қаупі бар. Сол себептен біз соларды осы бағдарлама арқылы барлығын кәсіби техникалық колледждерге жіберіп сөйтіп оқытып алмақшымыз. Яғни 2,5 жыл ішінде оларға стипендия төленіп, күнделікті ыстық тамақ беріп, содан кейін жататын жермен қамтамасыз етіп, сол арқылы оларға біз тиісті мамандығын алып бермекшіміз, қажетті мамандық. Екінші, осы бірінші бағдарламаның аясында тағы да бір көздейтін шара ол қысқа мерзімді оқу курстары. Ол яғни мысалы бағана жұмыссыз жүрген азаматтар, бағана енді жас үлкен болсын, олар ғана қиналып жүрген жағдайда оларға біз ұсынамыз. Яғни жұмыспен қамту орталықтарына келіп, жұмыспен қамту орталықтары қысқа мерзімді курстарды ұсынады. Сол жергілікті жерге мысалы не қажет, қандай сұраныс бар мамандықтар бойынша оқытады. Сосын екінші бағдарлама, ең үлкен бағдарлама, әрине қолында мүмкіндік бар азаматтарға біз айтарымыз, жұмыс іздемей, одан гөрі егер өздеріңізге сенетін болсаңыздар, өз істеріңізді ашыңыздар. Сол себептен өз істерін ашу үшін біз азаматтарға мүмкіндік жасаймыз. Яғни біріншіден кәсіпкерліктің негізін оқытатын арнайы бағдарламалар болады. Оның ішінде қысқа мерзімді бағдарламасы болады, сосын және бастау бизнес деген бір айлық бағдарламасы болады. Одан бөлек біз кәсіпкерлерге ауылдық жерде және тек қана ауылдық жерде емес, мысалы жаңа бағдарламада тағы да қалалық жердегіде мысалы өзін-өзі қамтыған азаматтарға кәсібін ашам дейтіндерге оларға 16 миллион теңге дейін біз шағын несие бермекшіміз. Сол себептен сондықтан сол шағын несие аламын дейтін кісілерге мысалы сондай несие бермекшіміз. Және үшінші бағыт ретінде біз мысалы бағана бір мұқтаж әлеуметтік топтағы азаматтар, яғни мысалы жастар бар, сосын мысалы мүгедектер бар, соларға арнайы мысалы жұмыс орындарын ашып беру сияқты сондай нелерді көздеп отырмыз, іс-әрекеттерді. Мынау 16 миллион шағын несиені алудың талаптары қандай? 16 миллион теңгені шағын несиені алудың талаптары ол мысалы ең алдымен бағанада егер жаңадан өзінің ісін ашқан кәсіпкер болса, ең алдымен оқыту бағдарламасын өту керек. Сосын ол оқыту бағдарламасын өткеннен кейін арнайы бизнес жобасы болу керек. Сол бизнес жоба бойынша бизнес жоспар даярлап, сосын бизнес жоспарды бағанада бір микроқаржы ұйымдарына барып көрсетіп, егер микроқаржы мысалы ұйымдар ақша қаражат беретін жағдайда сол қаражатты алуға мүмкіндігі болады. Бірақ та әрине қандай салада
кез келген салада микроқаржы берілетін болады. Ауылдық жерде әрине енді ауыл шаруашылық жобалар басым болатын болады, бірақ та біз ешқандай шектеу қойып отқан жоқпыз. Кез келген тірлікпен айналысуға болады. Тек қана мысалы енді акциздік товарлар шығару, сол сияқты мысалы заңға қарама-қайшы тірліктерден басқа барлық істермен айналысуға болады. Бірақ бұл жерде бір мәселе, кепілдік сұрай ма? Негізі кепілдіктен де барлық ұйымдар сұрайды, бірақ та біз бұяқта шағын несие беруде мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау орталығы деген бар. Соның енді кепілдендіру шарттар жеңілдетілген, соларды біз кірістіріп отырмыз. Екіншіден, осы біздің бағдарламаға қатысатын жекеменшік микроқаржы ұйымдарына оларға біз кепілдендіруді ұсынып отырмыз. Яғни мысалы азамат барып бір кепілдеме жетпей тұрған жағдайда, егер микроқаржы ұйымы мен саған мысалы кредит беремін деп тұрған жағдайда, олар мысалы арнайы казагрантқа барып мысалы 85%-ға дейін мысалы несиесін кепілдендіруге мүмкіндік алады. Яғни мысалы алатын несиенің мысалы 85%-на дейін мысалы мемлекет кепілдендіріп, қалған мысалы тек қана 15%-ын ғана өзі беретін болады. Бірақ мемлекетке кепілдігін береді. Иә. Мемлекетке кепілдігін береді. Мемлекет сол алатын несиенің 85%-ын мемлекет өзі кепілдендіреді. Сонда мысалы несие алатын азамат 15%-ын өзі беретін болады. Ол 15% мысалы кепілдігі не қоюға болады? Мысалы ауылдағы ағайынға? Ауылдағы ағайынға мысалы енді шағын қаржы ұйымдар болғандықтан олар мысалы ауылдағы үйді ала береді. Ауылдағы мысалы бір техника болса, сосын мысалы қазір жаңа талаптарға сәйкес соңғы жылдары заңдарға өзгеріс енгізілген, мысалы сол егер жоба барысында пайдаланатын немесе сатып алатын нәрселер оларды кепілге қоя беретін болады. Түсінікті. Енді жалпы міне сіздің кеңесіңіз керек. 100% мемлекеттік қолдауға ие болу үшін бизнестің қай түрін ашқан тиімді? Қазір негізі бизнестің қай түрімен айналыссам дегенде көкейде жүреді ғой, әсіресе ауылдағы жұртқа. Енді ауылдағы азаматтарға айтамыз, енді ауылдағы жерде ең тиімдісі ол мысалы мал, құс ұстау, сосын мысалы жерге байланысты егіншілік. Себебі біз қарап отырсаңыздар, енді бір қуантарлық жағдай, қанша мысалы ауылдарға барып жүрміз, жағдай енді төмендеу ауылдардың өздерінде бір 3-4 үй табылады, бағандай мал ұстайды, немесе құс асырайды, немесе бір өзінің тірлігімен айналысады. Олар ешкімге тәуелді емес, мемлекеттен де ешкімнен ешқандай көмек сұрап отқан жоқ, өз күндерін өздері көріп отыр. Сондай азаматтар бізге негізі үлгі бола алады. Ал енді қалада тұратын кәсіпкерлерге айтарымыз, олар мысалы осы бағдарлама арқылы мысалы енді әртүрлі қызмет көрсету. Себебі қалалық жерде енді қызмет көрсету саласы ол енді өте тиімді есептеледі. Қызмет көрсету дегеніміз мысалы бағандай шаш таразы болсын, косметология болсын, мысалы бағандай тіс дәрігер немесе бір жөндеу жұмыстары, бір аяқ киім жөндеу сияқты, киім тігу сияқты сондай. Түсінікті. Мұршын Құрманбайұлы өкінішке орай бізге берілген 15 минутта өз мәресіне келіп жетті. Алтын уақытыңызды бөліп, осындай маңызды ақпараттармен бөліскеніңіз үшін алғысымды айтамын. Рахмет сізге, жұмысыңызға сәттілік, табыс тілеймін. Сау болыңыз. Бүгін бізде қонақта еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, халықты жұмыспен қамту департаментінің директоры Бақытжан Сәркеев мырза болды.